Оңтүстік Корея билігі 2014 жылы суға батып кеткен Сеул паромын қайта көтермек. Бұл үшін мамандар әуелі сынақ жүргізеді. Егер ол сәтті өтсе, паромда су бетіне шығару жұмыстары басталады. Бұған дейін мұндай сынақ бірнеше рет өткен, бірақ оң нәтиже болмады. Осы жолы бәрі сәтті жүзеге асса, су көлігін апат аймағынан 87 шақырым жердегі Макпо портына апару жоспарланған. Ал су түбінде жатқан кемені жоғарыға көтеруге шамамен 4-5 күн кетеді. Еске сала кетейік, Сеул паромы 2014 жылдың сәуірінде тұңғиыққа батқан еді. Апат кесірінен 295 адам мерт болды, тағы 9-ы әлі күнге дейін із-түссіз жоғалғандар санатында. Марқұм болғандардың басым бөлігі 15-19 жас аралығындағы жасөспірімдер.